Когда братаныңның қызымен кездесуге келдің. Осы ғой айтып жүрген қызың, ә? Иә. Сәлем, Арыстан. Арыстан дей ма? Ауылда тышқан дейтін еді ғой сен. Жай. Не істеп қойғансың мына кісіге? Ертең мамаң екеуін Меккеге жіберемін. Әйбе, тариф салбасай сен мұнша. Мамаң қарызын қайтарып алсай, Меккеде қоялы. Қай жерін ұнатып жүрсің? Көркем мінезіне. Әйбе, арамы ғой бұл, гәззап қой. Итке сүйек бермейтін еді ғой бұл. Мына жерде бір нәрсе дұрыс емес ше. Мына БН-де істеп жүргеніңізге біраз болды ма? Иә. Бір скидка, бір жеңілдік бар ма, киініп алсам? Бізде и так 50% скидка болып жатыр. 31-і, бірі, екісі барлық товарға 50% жеңілдік. Онда жақсы екен ғой, мен киініп аламын, ә. Негізі бұл қай жерден ұнатқансың? Негізі шыныңызды айтыңызшы. Артық қылығы жоқ. Артық қылығы жоқ. Е, алқаш қой бұл, темекіні жейді ғой, айтпағансың ба? Балапан, біреу тисе айтшы, жаңағы айырып жіберемін ғой. Әйбе, кеше біреудің үстіне жазып жібердің ғой сен, еще төртінші класстың баласы. Өзі ғой боқтаған. Мына жерде бір нәрсе дұрыс емес ше. Мынаны не қыз қалай қарағансың, несі қабақтай қылып? Сен үйге барғанда сөйлесемін мен. А, кетіп қалды ма? Негізі қай жылғысың? 2006 сила, қалғандар терпила. Давай.